Ассалаумағалейкум, қазақ елі және де барша Заку KZ арнасына тіркелген менің достарым! Сіздермен бірге Заку KZ арнасы және де сіздер Заку KZ арнасынан видео көріп отырсыздар, достар. Иә, достар, мен қазақ еліне жаңадан келген ютубермін. Менің арманым және де мақсатым — қазақ ютубын дамыту. Білесіздер, достар, қазақ ютубы онша мықты дамымаған. Мысалға, басқа елдерде ютуб дамығандықтан, оларда мықты да, ал біздің Қазақстанда ютуб онша дамымаған. Сондықтан мен ютубты дамыту үшін келдім, достар. Әзірге видео жоқ, бірақ мынау бірінші видео. Бұл каналда қандай видеолар түсіріледі десеңіздер, бұл каналда әртүрлі ойындардан түсіріледі. Мысалға, Car Parking деген сияқты үш әртүрлі ойындардан түсіріледі. Сондықтан лайк басып, арнаға жазылыңыздар. Жақсы актив көрсетеді деген ойдамын, достар, сіздерге сенемін. Бұл бірінші видео. Арнаға жазылыңыздар, каналға тіркеліңіздер дегенде, егер де астында сіздерде «подписаться» деген қызыл батырма болса, оны бау басып, оны сұрға айналдыруларыңызды сұраймын, достар. Және де лайк басыңыздар, арнаға жазылыңыздар, осы видеоға үлкен патшалық лайк жинаңыздар. Ал сіздермен бірге Зак KZ. Енді видео қашан шығады десеңіздер, видео бүгін енді екінші күн, екінші күн. Енді видео осы үшінші күні немесе төртінші күні міндетті түрде шығатын болады, достар. Сондықтан арнаға жазылыңыздар, лайк басыңыздар, «поделиться» кнопкасын бассаңыздар, достар, сіздерге WhatsApp және де басқа да нелерді ашып береді. Сол кезде достарыңызға WhatsAppтан таратуларыңызды сұраймын. Қазақ елін дамытайық, арнаға жазылайық. Енді сол, достар, басқа айтарыным жоқ. Колокольчик тұрса, соны басып, «все» дегенге қойып қойыңыздар, себебі сіздерге хабарландыру келеді және де ең бірінші болып видео көре аласыздар. Жақсы комментарий жазған адамдарға барша шын жүрегімнен рахмет айтамын. Давайте, достар, сіздермен бірге Зако KZ.